Мә, дала дейтін уже қараңғы батып кетті ғой. Так, камерамды қосып жіберейін. Бәріңе сәлем, достар. Сендермен бүгін мен Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, мен, короче, бар емес пе? Азаннан бері осы уже түн батып жатыр, достар. Осыға дейін мен, короче, компьютер, яғни ноутбук ойнап, қалай күннің батқанын ұмытып кетіппін, достар. Енді жұмысын жасауды да ұмытып кеттім. Енді жительдер вообще маған айлық бере ме екен? Так, негізі, достар, дәл жаңа ұйқыдан тұрып жатқан сияқты едім, уже, достар, кеш батып жатыр. Жительдердің бәрі ұйықтап қалған ау деймін, иә, уже. Тек мен бір өзім ғана қалыппын. Да, осылайынан бәрін болып тастаймыз да. Все, ешкім көрмеді деген ойдамын. Кеттік, достар, біз жаймен өзіміздің үйімізге кіріп, және мен де, достар, ұйықтайтын боламын. Жаман әйтпесе шаршап кеттім ғой, так. Е, Флекси, тұрсай, е, Флекси, е, балбас, тұрсайшы бұл. Ей! Ей, жительдер, сендер менің үйімде не істеп жүрсіңдер? Не істеп жүрсіңдер? Е, Флекси, далада дейтін зомби апокалипсис болып жатыр дейді. Біз барып сенің үйге тығыла тұрдық енді. Енді қалай болса да ауылдан қашу керек болып тұр бізге. Так, зомби апокалипсис не, достар? Так, достар, ойлаңдаршы, жительдер, яғни ауылда зомби апокалипсис болып жатыр еді. Қайдағы зомби апокалипсис? Ё-моё, достар! Сонда шынымен болып жатыр ма, не? Қазір далаға шықсам бірдеңе бола ма маған? Иә да, қуасың ба, зомбилар сені бірден жеп қояды ғой. Так, достар, давайте онда менде қазір керемет идея бар, достар. Так, мен қазір сундугымда бүйтемін да, достар. Ей, бүйтіп аламыз да. Ей, өткізіңдер мені. Ой, мынау мыналарға не жоқ, ей? Дейсің ғой. Достар, бүйтіп ашамыз да, мына жерге керек өзіміздің басымызға киетінді аламыз, достар, киіп аламыз. Бұны неге киді десеңдер, достар, қазір біз енді бүйтеміз да, қазір мен, достар, зомбиға айналатын боламын, яғни зомбиға айналып даланы көріп кететін боламын. Ә, зомби, ей, жительдер, абайлаңдар, зомби. Ей, зомби емес бұл, мен ғой, Флекси. Танымай қалдыңдар ма, не? Так, все. Ей, достарым, қалайсыңдар? Эхе. Так, достар, міне мен, яғни зомбиға айналып кеткен болатын. Сондықтан, достар, маған зомбилар тиісе алмайды. Мә, кел, екеуміз фотоға түсейік, кел. Дейсің. Так, достар, ауылдың қай жерлерінде зомбилар бар екен? Так, менің огородымда полный зомбилар бар, яғни. Так, ауылдың, достар, сонда қазір көріп қайтсам мен, ауылдың, достар, барлық жерін зомби басқан екен. Енді бізге, достар, не болса да ауылдан қалай болса да қашу қажет. Так, біз қалай қашамыз ондай болса? Достар, біз ондай болса, достар, осы жақпен қашатын боламыз онда, достар. Маған керемет идея келді қазір. Достар, осылайынан ондай болса біз жительдер бәріміз өтетіндей қылтып, яғни үңгір ма бірдеме салып қоятын боламын қазір, достар. Жительдерге мен ескертіп келетін боламын, яғни күте тұрыңдар, анау мынау деген сияқты ше. Ойбай, есік жауып аламыз. Е, жительдер, короче, бар емес па, сендерге айтарым мен. Мен қазір осы жаққа бар емес па, үңгір қазып келетін боламын, яғни. Сондықтан бәріміз сумен бірге қазір қашып кететін боламыз ауылдан. Яма, барлықтар мені тыңдадыңдар ғой, иә? Все, все. Все, все, айтсаң болды ғой. Так, все, қазір күте тұрыңдаршы, сендер бар емес пе, бүйтіңдерші. Сендер бүйтіп жинап алайын да мен. Мына жаққа қойып қояйыншы. Все, болды. Так, осы жерде тұра беріңдер бәрін. Ей, зомбилар, қалайсыңдар, достарым менің дейсің ғой. Так, достар, қолымызға осындай керемет топорымызды алып аламыз да. Енді біз осы жерден бастап қазатын боламыз. Так, осылай и так, и бүйтеміз да, достар, сет 0 дейміз. Так, достар, қазір мен қазып болайын, сендерге сосын көрсететін боламын. О, так, болдым. Так, жительдер, короче. Ей, менен қорқып кетпеңдер, мен, короче, Флексимін ғой. Так, достар, бүйтіп тұрамыз да, қазір бүйтіп и өзіме қайтып айналған болатын, иә. Так, короче, бүйтеміз. Ой, мына басымдағыны, достар, мен шешіп тастай салайын ондай болса. Мына жительдер мені өткізбей жатқан емес, қуасыңдар ма, өткізсеңдерші мені. Так, достар, қазір мен өзіме керек заттардың бәрін алып аламын да, бетіне қарай қоятын боламыз бәрін. Үстіме, короче, броня, анау мынау бәрін киіп алайын. Е, және жительдер, ма, сендерге, короче, бір-бірін таратып жіберейін ма. Осылай, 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 міне барлықтарыңа меч жетті деген ойдамын. Және де ма тамақтарды да толтырып бере салайын. Короче, барлықтарың келіңдер, менің ізіммен жаймен жаймен, короче, түсе беріңдер. Міне осы жаққа қарай тіке жүресіңдер, короче, достар, сендерге де мына жолды көрсетіп жіберейін осылай. Тіке жүре береміз, жүре береміз, жүре береміз. Так, и, достар, осы жерге келгенде бітеді ғой, короче, жол ше. Так, короче, е, жительдер, уже келіп қойдыңдар ма сендер? Так, все, барлықтарың түгел болсаңдар, достар, мен қазір мына жолдың бәрін жауып кететін боламын қазір. Күте тұрыңдар, қазір сендерге мен көрсетіп жіберейін. Так, мына жақтан аламыз да, мынаның бәрін бүйтіп, достар, сындырып кетеміз да. И біз, айтпақшы, мына жерге, достар, қазір мен мына есік жауып тастайын да, одан орнына булыжник қойып қояйын мен. Все, достар, болды. И бүйтіп мына жақты аламыз және де осы жақтан и мына жаққа дейін қазір, достар, бүйтіп set 2 дейтін команданы жазамыз. Все, болды, достар, қазір жоқ, мына жерге қойды па. Все, достар, болды, енді осы жердің бәрі жабылған болатын. Жительдер, короче, менің ізімнен келе беріңдер, мына орманға қарай кетеміз. Ал, достар, енді осымен видео аяқталған болатын. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.